дзюдошы әбиба әбужақынова олимпиаданың рейтингінде үшінші ал әлемдік рейтингте төртінші орында дарынды спортшы халықаралық дзюдо федерациясының жаңартылған тізімінде бірнеше сатыға жоғарылап қазақ қыздарының бұрын соңды болмаған көрсеткішіне қол жеткізді әбиба биыл өзі қатысқан ресми турнирлердің бәрінде жүлдеге ілікті алдымен португалиядағы гран приде және бакудегі гранд слемде қола жүлдегер атанды сонан соң анталиядағы гранд слемде қола ал ташкенттегі гранд слемде күміс медаль иегері атанды соның арқасында олимпиадалық рейтингте 4576 ұпай жинап 48 келге дейінгілер арасында үздік үштікті түйіндеп тұр